Әли Өтемісов 2012 жылы бау-бақша ұжымында үй тұрғызған, бір жыл өте газ кіргізіп алыпты, үйінде газ қондырғысы бар. 2 жылға жуық уақыттан бері еш ақаусыз жұмыс істеп тұр. Отбасы мүшелері ысқа уланамыз деп қорықпайды, өйткені пештің қасына дабыл құрылғысы қондырылған, қауіп болса белгі береді. Отағасы дабыл қондырғысын 20 мың теңгеге базардан сатып алған. Оны қондыру қажет деп газ қызметіндегі мамандар кеңес беріпті. Газдың иісі шықса, дабыл құрылғысы бірден іске қосылады. Пожарнайдан келеді, иә. Жылына бір мәрте келеді. Тексергенде жаңа мына морларды тексереді, қарайды, демоходты қарайды. Сосын жаңағы жылына төлейтін ақшасы бар, соны төлейміз. Дұрыс қондырылған деді. Жаңада кеміс жерлер болса айтады, мынаны дұрыстап қойын деп. Ал Әли Өтемісовтің көршісі Анатолий Поляков ошаққа от жағады. Зейнеткер қыс мезгілінде отынға 50 мың теңгеге жуық қаражат жұмсайды. Ну, дым вот я вчера не топил. Бірінші рет жағдайымды сұрап, есігімнен қарап тұрған сендерсіңдер. Үйімді ошаққа от жағып жылтам. Қандай да бір қауіпсіздік қызметінен пешті келіп тексерген, ескерту жасаған ешкім болған жоқ. Жыл сайын мұржаны, ошақты өзім тексеріп тазартып алам. Тазартпаса қуыстарға ыс тұрып қалады. Ол тұтанып, арты өртке ұласуы мүмкін. Сондықтан аса сақпын. Ал мына тұрған газ плита жазда ғана пайдаланылады. Газ баллонды жанар жағармай бекеттерінен толтырып аламын дейді Анатолий. Оның да жарықтылығын өзі тексереді. Ақау болса өзі жөндейді. Зейнеткер мұнай газ саласында қызмет еткен, сондықтан мұндай құрал жабдықтарды пайдалануда тәжірибесі мол. Осы тұрғын үй секторларында орын алған өрт оқиғаларының себептерінің басым көпшілігі осы пешті қолдану кезінде өрт қауіпсіз ережелерін сақтамау салдарынан, сонымен қатар балалардың отпен ойнауы салдарынан және отты қолдану кезінде абайсыздық болу салдарынан болып отыр осы себептердің басым көпшілігі. Осындай себептерді айтып отырып, Ақтөбе төтенше жағдайлар департаментінің бұйрығы жарияланды. Яғни 23 ақпан, яғни бүгіннен бастап 24 наурыз аралығында өрт қауіпсіздік айлығы жарияланды. Осы айлықта айлықтың жариялау мақсаты облыс аумағында өрттердің санын тұрақтандыру, сонымен қатар өрт кезінде адамдардың өмірін сақтау мақсатында осы айлық жарияланды. Жыл басталғалы облыста 45 жүрей өртенген, өрттен 7 адам зардап шекті. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары жеке тұрғын үй секторларын тексере алмайды. Қауіптіліктің алдын алу және ескерту жұмыстарын жүргізуге ғана құзыретті. Айман Болатқызы, Сергей Калашников,